Баршаларыңызға қайырлы күн! Бүгін менің алғаш ана атанған күнім, егіздерімді босанған күн. Соған өзімізше кішігірім кешкілік атап өтетін болып, блины пісірдім. Дайын қамырды сатып алдым, өйткені қолдан жасауға қолым тимейтін болды. Сондықтан дайын қамырды, готовый, сатып алдым. Осылайынан самса істеп тастадым. Әдеттегідей, қасымда көмекші қыздарым, самсаларды барлығын салып-салып беріп тұрдым түйіп. Қыздарым бетіне жұмыртқа жағып тұрды кезектесіп. Біреу мен жағамын, сен екі рет жақтың, сен үш рет жақтың деп, осылай өйтіп бүйтіп самсамызды да бітірдік. Самсамыз біткеннен кейін осы готовый қамырмен сосиска тестені де осылай тез-тез шуылдатып, орап-орап тастадым. Барлығын осы готовый қамырмен істедім. Әлия, бір қызым, Дарынға тамақ беріп жүрді. Осылай ойыншықтарын шашып Ай, қарадық. Молодец, мальчик. Жібек қайда? Ой, молодец. Жібек, а, жібек. Жемеймін дей ма? Ал туған күні құтты болсын, жастарына жас болсын, азаматша болсын, сабақтарын жақсы оқысын. Ей, ма, сабақтарыңды жақсы оқыңдар, үлкен азамат болыңдар, ата әжесінің әдемі көз қуанышы болып жүре беріңдер, бақытты болыңдар. Екеуіңе екі сыйлық. Маржан, түсір дұрыстап. А, екеуіне екі сыйлық. Ал енді ашады өздері сыйлықтарын, көреді. Ойбай! А, мына бүйтіп көрсетсей бірінші, міне, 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 сыйлықтарын көрсет. Міне, а, суретке түсіріп алыңдар, суретке түсіріп алсын, ей.